Ата-аналармен қарым-қатынасты қалыптастыру. Дәл осындай тақырыпты арқау етіп Шымкенттегі Жан Динара балабақшасында семинар өтті. Мақсат – жаңа технологиялар жетістігін көрсету. Мамандар өзара тәжірибе алмасып, білім мен білігін шеберлікпен өз сабағында қолданды. Рухани жаңғыру тетіктері назардан тыс қалмаған семинар алдағы бейне сюжетте. Қазіргі кезеңде республиканың білім беру жүйесіндегі ең басты міндет мектеп жасына дейінгі балалардың білім сапасының деңгейін халықаралық дәрежеге көтеру. Балабақшада жаңа педагогикалық технологияларды пайдаланудың басты мақсаты оқыту мен тәрбиелеуде инновациялық ойын технологиясының элементтерін пайдалана отырып, жан-жақты білімді құзыретті тұлға етіп шығару болып табылады. Біздің балабақшамызда бүгін тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына арналған мерекелік іс-шара ұйымдастырылды. Бүгінгі мерекелік іс-шарамыз семинардың тақырыбы «Менің отбасым». Отан отбасынан басталады демекші, бүгінгі біздің семинардың басты мақсаты ата-аналардың баланың өміріндегі маңызды ролін, және де балабақша өміріндегі маңызды ролін айқындап көрсету. Біз заманауи, күнделікті жаңашыл, жаңа технология әдіс-тәсілдерді қолданып, сабақтар өткізіледі, ұйымдастырылады. Және де ата-аналармен қарым-қатынасты қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылған бұндай іс-шараларымыз алдағы уақытта жиі өткізіліп отырады. Біздің өткізілу ерекшелігіміз бүгінгі күнде біздің балабақшамызға жаңа технологияларды алып сабаққа енгізіп отырмыз. Қазір өздеріңіз куәсі болып отырасыздар. Жаңа технологиялар балабақша болғандықтан бізде сабақтар ойын тәсілінде алып барылатын болады, әдіс тәсілдер. Және де бұның ерекшеліктері біздің жаңадан енгізіп отырған технологияларымызды, жаңадан алып келінген баланың логикалық ойлау қабілетін асыратын жаңа ойыншықтар алып келдік. Сонымен таныстыру, және де біздің басқа балабақшадағы әріптестерімізбен әдіс тәсілдер бөлісу. Ара технологиясын алатын болсақ, онда ол ойыншық, және де бізде таразы технологиясы бар. Ара технологиясында бала өзінің, мысалы, ара ойыншығы тұрады, оның бағытын бала өзі сызып көрсетеді, сол баланың салған сызығы бойынша ара технологиясы балаға қарап жүреді. Онысы, және де бізде таразы технологиясы, онда алып келдік, онда бала қандай заттың ауыр, қандай заттың жеңіл екенін басымдылығын сол таразыға ойыншықтарды ілу арқылы біліп отыратын болады. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы, біз тәуелсіздік құрдастарымыз, бұл ата-бабаларымыз аңсап, армандап кеткен тәуелсіздікке біз жеткізіп отырмыз. Осы сәттен пайдаланып барлық отандастарымызды осы ең біздің байлығымыз үлкен қасиетті мерекемізбен шын жүректен құттықтай отырып, барлығына денсаулық, мықты денсаулық және де әр қашанда аспанымыз ашық, көктуіміз желбірей берсін деп тілегім келеді. 2012 жылдан бері үздіксіз жұмыс жасап келе жатқан балабақшада қазіргі таңда 300-ден астам бала тәрбиеленіп, 50 шақты қызметкер еңбек етіп жатыр. Балабақшамыздың жұмыс істеп жатқаныға міне 10 жылда болды. Бүгінгі мерекемізді осы тәуелсіздік күнімізге арнайы үлкен семинар өткізіп жатырмыз. Бұл семинарда осы балдарымыздың өнерлері, мұғалімдердің жақсы сабақ беруі, соларды көрсетіп, ата-аналармен, қонақтарымызбен бірге бөлісудеміз. Біздің мақсатымыз әрбір баладан өзінің күшті талантын табып, оларды ары қарай дамытып, оларды жақсы мектепке барып, ертең елімізге қызмет ететін жақсы балдарды өсіруді ниеттенеміз. Бүгінгі іс-шарамыз еліміздің 30 жылдығына байланысты істеп жатырмыз. Халқымызға еліміз әрқашан тыныш болсын, мемлекетіміз, басшыларымыз осындай бізге возможность жаратып, біз сол возможностьтарды балдарға бере берейік. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығымен барлықтарыңызды құттықтаймыз. Әрбір семьяға бақыт, тыныштық тілеймін. Ойын арқылы оқытудың арқасында дидактикалық ойын пайда болды. Аталмыш мекемеде соның негізінде түрлі тәсілдер арқылы балалардың ойлау, қабылдау, еліктеу қабілеті және заттардың түрін, түсін, көлемін ажырата білуін дамыта түсу үшін 4 және 5 жас аралығындағы балалар арасында 9 топқа бөлініп ашық сабақтар ұйымдастырылды. Сонымен қатар өзбек мәдени орталығының төрағасы Абдумутал Исраиловтың айтуынша, бұл семинардың балалардың білім үдерісінің дамуына орасан зор ықпал ететіндігін тілге тиек етті. Бүгінгі күнімен осы Жан Динара балабақшасына келіп отырмыз. Бұл жерде тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған
арнайы бір іс-шара болып атыр. Енді елімізге тәуелсіздікті бергенден кейін өте көп жұмыстар болып атыр. Оған біз президентімізге өзімізді алғышымызды, өзімізді қуанышымызды айтамыз. Осы Қаратебе аймағында өмір сүріп атқан отбасылар атындан осы балабақшаға мен өте қуаныштымды айтып, минадаршылығымызды білдіреміз. Хамендарын яна бір рет осы тәуелсіздіктің 30 жылдығымен құттықтаймыз. Тәрбиешіге түрлі мінездегі балалармен жұмыс істеуге тура келеді. Ойын баланың бірінші әрекеті. Сондықтан да оның мән-мағынасы ерекше. Ұлы ойшыл Абай Құнанбаев ойын ойнап, ән салмай өсер бала боламан деп айтқандай, баланың өмірінде ойын ерекше орын алады. Олардың зейінін үнемі қажетті бағытқа аудару үшін ойын түрінде жүргізу қажет. Тәрбиешілер осы заңдылыққа негіздеп жаңарған білім технологиясын қолданады. Соның ішінде атап айтар болса, қабырға тақтасы, құм терапиясы, сенсорика, мотосори, әуенді кестесінде түрлі тәсілдерді қолдану арқылы балалармен қарым-қатынасты нығайтып, баланың өз-өзіне деген көзқарасын өзгертіп, ойынға, оқуға деген ынтасын арттырады. Қала тұрғыны Азара Исаева бұл бастаманың нәтижесі бар екендігін баса айтты. Бүгін біз Шымкент қаласы Жандинара, Ембекші ауданы Жандинара балабақшасына жиналып отырмыз. Осы балабақшада бүгін бізге қолымызға қағаз беріліп, үлкен семинар іс-шара жүргізіліп тұр. Құдайға шүкір осы күндерге жетіп, еліміздің тәуелсіздік алғанына 30 жыл мерейтойының қарсаңында, 30 жылдықты тойлауда жүрміз бәріміз. Еліміздің болашағы осы жас өспірімдер, балалар, еліміздің елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың, президентіміздің Қасым Жомарт Тоқаевтың қазіргі программасы бойынша білімге, білім беруге, тәрбие беруге жастарға, еліміздің болашағы жас ұрпақтарға білім тәрбие берудің бәрі осы бала бақшасынан басталады. Бала бақшаны көріп тұрмыз, кеше ғана айдала болып тұрған жерлерде 30 жыл ішінде жап жаңа мектеп жанында, Жандинара жап жаңа бала бақшасында балалар тұр, тәрбие алып атыр, білім алып атыр. Ашық сабақтарға кірдік. Ашық сабақта менің отбасым деген тақырып бойынша қазақ орыс тілдерінде өтіліп, балалар бәрлік отбасының мүшелері аттарын біліп, сөйлеп, айтып атыр. Үш жасар немерем. Осы бала бақшасынан екі немерем келеді. Үш жасар немерем маған үйде Қазақстан Республикасының гимнін жаттап бергенде мен аңқайып қағам. Ел дамуының басым бағыттарын айқындап берген елбасы бала тәрбиелеу болашаққа ең үлкен инвестиция деген болатын. Білімді де білікті ұстаздардың бала өміріндегі орны ерекше. Семинарда белсенділік танытып, ерекше тәсіл қолдану арқылы көзге түскен ұстаздар марапатталды. Индира Есентай, Ақжол Раманқұлов, Айға қоғамдық